Кеңес дәуірінде авиация саласында қызмет жасаған Оралдың әуежай терминалы өткен жылы күрделі жөндеуге жабылған болатын. Содан бері терминалдың жобалау жұмыстары басталғанды. Алайда сала мамандары ғимараттың кейбір бөліктерінде олқылықтарды анықтапты. Проектом предусмотрено. Нысанның жобалау жұмыстарында өзгертулер енгізілуде. Қазіргі таңда терминалдың реконструкциялық жұмыстары жүріп жатыр. Қазақ құрылыс және сәулет ғылыми зерттеу және жобалау институтының сараптамасына сүйенсек, ғимараттың іргетасы мен маңызды қабырғаларының тозығы жеткендігі анықталып отыр. Сол себепті қайтадан жобалау жұмыстары қолға алынды. Содан кейін әуежайдың дизайны да өзгермек. Қазіргі таңда жергілікті компания терминалдың эскизін жасауды қолға алған. Сала мамандары жаңа жоба бұрынғы нұсқадан көп айырмашылығы болмайды деп отыр. Жоба бойынша ғимарат әйнекпен қапталып, каркасы металдан жабдықталатын көрінеді. Мына ғимараттың көлемі көп ұзаққа көтерілген жоқ. Алдыңғы жасалған жоба бойынша аумағы ескі ғимаратқа қарағанда әлдеқайда өсті. Өскен кезде 40%-ке дейін өсті. Қанша болды? Қазір 7000 шаршы метр. 7000 шаршы метр. Бұрынғы болғаны 3850 ма 4000-ға жақын шаршы метр болды. Терминалдың жобалауымен танысқан облыс әкімі мамандарға абаттандыру мәселесіне көңіл аударуды тапсырды. Жобаның құны бөлінген 2,4 миллиард теңгеден аспайтын көрінеді. Алайда жобалық сметалық құжат мемлекеттік сараптамадан өтіп, бекітілгесін терминалдың нақты құны белгілі болмақ. Жергілікті компания өкілдері құрылысты уақытылы 2021 жылы аяқтаймыз деп отыр. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Агро-Ек телеарнасы.